Қуанышқызы. Сырласу. Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығына. 44. Келер жылы 45. Содан кейін таусылады тамашам, тұрмас ол кез, жалын атып күліп көз. Енді қалай жастығыммен жарасам. Жазым кетті, айналамын күзге мен. Қыста келер, қаутырайды мұз денем, кеудем толы сағынышпен жарылыс. Сол үшін де үмітімді үзбегем. Ұсынумен үзік-үзік сырларын өтті өмір, жарым, жарты жылдарым, білемісің, менде мұнар мұң барын. Жылыт мені, жылыт мені, жырлар. Жыр жақұтты әлеміңді кеземін. Сен осылай дегің келді, сеземін. Арашашы табылар ма ажалға кете бардың, күттірмедің кезегін. Қарсы тұрмас кеңістік пен уақытқа өмір деген өткінші бір бақыт па? Ғазиз өлең жетімдіктен дәм татты, сенің денең салынған сәт табытқа. Сипаты жоқ, дерегі жоқ ұғымдар, ұғына біл, бұл өмірдің сырын дәл, тоқтаса да толғандырған тіршілік, мәңгілікке жалғасатын ғұмыр бар. Ұзарғанмен шекті мерзім жақындар, солай, солай, сандық есеп сарқылар, мен білетін, ел сүйетін жүрекпен, өлеңінде өмір сүрген ақын бар. Хан тәңірдей алыптығы бар үні, ол ақын сен, ол ақын сен, таулы, арман еткен болашағың мына күн, ұрпақ сені жырларыңмен таныды. Тұрмас өмір бір қалыпта құбылды, бірақ сендік жыр мененің ғұмырлы. Құтты болсын, алты алашым мұзбалақ, ақынымның 90 жасы тұғырлы. Саламатсыздар ма? Көктал ауылдық кітапханасының тұрақты оқырманымын. Аты жөнім Қалинұр Айғаным. Жамбыл атындағы орта мектептің тоғызыншы сыныбында оқимын. Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығына деген арнауымды қабыл алыңыздар. Мұқағали Мақатаев бейнесі. Өлең жырдан ажырамас бір елі, ол қазақтың тұлғасының біреді. Кейбір кезде берілгенде ашуға, шыда деген сөзі ойыма келеді. Ол қазақты шынайы етіп танытты, ұрпағына үлгі болып қалыпты. Кезеңінде бір ғасырға жете алмай, 45 жыл жұлдыз болып жаныпты. Ол өлеңді жеткізбейтін құр сөзбен, барлығында жеткізетін бір сөзбен. Қиындыққа төзіп келген барынша, ұлы ақынның кететінін кім сезген? Әр күн сайын жаңа ұйқас іздеді, мәні терең сөздермен ашқызды, ашылмаған сыр шабытты біздегі. Өлеңдерін тыңда, мейлі тыңдама, сенбей ақ қой бойындағы нұрға да. Құрмет тұтып, басыңды исең болғаны Мұқағали сынды дербес тұлғаға. Пайда түгіл, екі бірдей жалғанда, жарқын даусы кетті оның арманда. Талай-талай көркем жырлар шығар ма ед, өз ғұмыры бір ғасырдай болғанда. Мұқағали Мақатаев, «Қуанайын». Қуан дейсің, ал енді қуанайын, қуаныштан қолыма ту алайын. Қайыра бір қасыма соғар ма екен, аулақ кеткен адасып құралайын. Шаттан дейсің, ал енді шаттанайын, шаттанайын, шарқ ұрып мақтанайын. Анамның 30-дағы жасын қайтар, жоғалт дағы сүгір ұрған ақсамайын. Күл дедің ау, ал енді күліп берем, күлкіммен ішегіңді тіліп көрем. Тулаған туыстарға татулық бер, бастары дастарқанда бірікпеген. Мұқағали Мақатаев, «Ей, өмір». Дүниенің ағын да, қарасын да мыңқ етпейсің, қабылдап аласың да. Қарасымен шамаң жоқ таласуға, ей, өмірім, зымырап барасың ба? Жер мен көктің желпініп арасында желігесің, түсесің қара суға. Құйын қуған қаңбақтай аласұра, ей, өмірім, зымырап барасың ба? Мен отырмын теңіздің жағасында, бересім де жоқ оған аласым да. Мені тастап толқындар ағасың ба, толқындатып өмірім барасың ба? Шаң шығарып ізінен құйындаған, барасың ба, өмірім, қиындаған? Сыйын маған, ей, өмір, сыйын маған, сыйыңды алам мен сенің бұйырмаған.